инга Тадаровска есіл ауданына қарасты покровка ауылында тұрады ауылға 2022 диплом мен жылы дипломен ауылға бағдарламасы аясында келіп үй алған тасқында баспанасын су бүлдірді бағалау жұмысы барысында маман үйді тұруға жарамды деп таныған бірақ уақыт өте келе шатырмен мен терезелері қирап қабырғалары сөгіле бастаған қазір онда тұру мүмкін емес дейді жас маман бағдарлама алынған үйге әлі 14 жыл бойы ай сайын теңгеден төлеу керек мемлекет кепілдігінде болғандықтан сатуға болмайды екен үйесі бұл бұйымтаймен аманат партиясының облыстық филиалының қоғамдық қабылдауына келіп баяндады партия өкілдері мәселенің мән жайын заңгерлер анықтайтынын айтты жалпы покровка ауылында 18 үйді су басқан 15 үйдің иесі қоғамдық қабылдауға жүгінді